Алматылықтардың ой өрісін дамытып, интеллектуалды тұрғыда өсуіне тағы бір мүмкіндік туды. Яғни шахматты білікті деңгейде үйренем деген қала тұрғындарына жақсы жаңалық. Шахарымызда шахмат мектебі ашылды. Бұл бастаманы қолға алған кім, оның халыққа берер пайдасы туралы толығырақ сюжеттен таныс болыңыздар. Қазақстан шахмат ойыны бойынша FIDE рейтингінде небәрі 42-ші орында тұр. Ал Алматыда 218 мың мектеп оқушысы болса, оның 950-і ғана шахмат үйірмесіне қатысады екен. Яғни олардың 0,14% ғана бұл интеллектуалды ойынға қызығады. Шахмат ойыны төзімділікті және балалардың кеңістікті бағдарлау қасиетін арттырады. Әрі ересек адамдар үшін де бұл стратегиялық ойынның пайдасы зор. Алайда шахмат ойынының республикамызда кең белең алмауына не себеп? Отандық шахматтың ең басты проблемасы ол насихаттауда. Яғни көптеген ата-аналар, балалар шахматтың не үшін керектігін білмейді. Оның қандай пайдасы бар екенін білмейді. Екіншіден, елімізде шахмат мектептері де аса таралмаған. Көп емес. Мысал керек, Алматыда 218 мың оқушылардың ішінде 950-і ғана кәсіби шахмат білімін алуда. Шахмат тәжіне ие болу үшін тақта мен 32 фигура қажет. Алайда бұл ойлылар ойынында гроссмейстер атану үшін шахматшы өзін шебер көрсете білуі тиіс. Алматылықтар арасында бұл ойынға деген қызығушылықты артыру мақсатында және FIDE рейтингінде деңгейімізді көтеру үшін шаһарымызда шахмат залы ашылды. Біріншіден, шахмат ойнайтын спортшыларды насихаттауымыз керек. Жансая Абдымалик, Динара Садуақасова және келе жатқан қыздарымыз, ұлдарымыз да ол біздің ең бірінші шахматшымыз. Баланың шахмат ойынына деген қызығушылығын оятатын ата-анасы. Бұған нақты дәлел отандық 17 жасар гроссмейстер Жансая Әбдімәліктің жетістігі. Әкесі Данияр Әшіров қызының қабілетін кішкентай кезінде байқап, дамыта бастаған. Мен қазіргі таңда шахмат федерациясының Ғалымжан Есенов басқаратына қуаныштымын. Ол шахматты мектептерде бірте-бірте енгізе бастап, үйірмелер ашыла бастауына септесті. Факультатив сабақ болса да, балалар Павлодар, Алматы облыстарында шахматпен жартылай кәсіби деңгейде айналыса бастады. Шахмат өнерін насихаттау мен дамыту жолында түрлі жұмыстар атқарылып жатыр. Ұйымдастырушылар осы сала бойынша елімізді үздік бестіктің құрамына кіргізуді көздейді. Әлемдік шахмат тұғырында көк туымызды желбіретіп, жақсы имидж қалыптастыруда қоғам белсенділері аянып қалмақ емес. Жадыра Жолдыбаева, Айбол Жекебай, Headliner.